жүргізуші ханымдар мен мырзалар. Кешіріңіздер жүргізушісі. Нұрлан Қоянбаев. Түнгі студияда. Достар. Ұлттық арна эфирінде түнгі студия жобасы. Сіздерге де кеш жарық дейміз. Менің әріптестерім Данияр Бекжанов, қошеметтерім. Нұрмахан Мұханұлы. Және Абат бен. Шоуымызды не істейміз? Кеттік. Данияр, Нұрмахан. Қалайсыз? Жақсы, өзі. Негі көріп тұр. Да, костюм құтты осын? Да, рахмет. Қайдан? Тарихы қандай костюм? Шатыр деген жақсы жер бар. Ай, бізге айтпайсың. Ақша жоқ. Жүрсекші. Қашан? Осыдан кейін ба? Осыдан кейін. Тамаша, Нұрмахан енді қандай жаңалықтарымен бөлісесің? Жаңалық болғанда сәл тарихқа көз жүгіртсек, сіз осы түнгі студияда үнемі бір биді билейтінсіз, есіңізде ғой? Жоқ, ол қандай би? Өте танымал би, қазір бүкіл әлем шырлап жүр. Дізені қимылдатты. Иә, дізені қосып бит башатын ше. Дізені қимылдатты. Негізі өте жақсы идея деп айтуға болады. Әр адамның өзінің жеке өзіне ғана тиесілі биі болу керек, менің ойым. Жоқ, бұл би менікі емес. А, сіз кімсіз? Жоқ, бұл Швецияның бір тобы болған, солар билеген бір жігіт. Мен өзім ойладым, енді халыққа би сіз арқылы танылды ғой. Әндердің көбісі Қырғызстаннан келеді, би сізді ерекше Швециядан келген. Бүгін мен туған күнім ба, не болды? Мен мақтап отырсың. Жоқ, енді айтайын деймін, мысалы үшін әр адам сондай би болса, және сол адам ғана билесе, басқа біреу билесе, оған айыппұл. Айыппұл. Сол кезде әр адам өзі жеке тұлға болады да, әрқайсысы. Авторлық би болады, иә, авторлық би. Ақша түседі одан, иә? Ақша түседі, айтпақшы, иә. Мен биімді біреу билеп жүрмеген. Әр тойда ақтаймыз оны. Сіз патенттеп қойсаңыз ол биді, сізден басқа ешкім билемейді. Жоқ, мен патенттеп бәрі билесін. Бәрі билесін ба? Әрине. Енді мен әдеттегідей көшеге шығып, адамдардан сұрадым. Яғни билерін көріп, жазып алып, патенттеу үшін. Енді эксперимент қой негізі, ондай халықтан сұрадым, иә? Ондай заң жоқ. Көшедегі бір билеттім. Ойбай! Балапанның есігі ашылып кетті. Ләйлі ғазандан да шы? Ведущийларын ұстап жүрсін. Ләйлі ғазым, кешім сұраймыз енді. Әзіл айтатын студиямыз ғой, сіздер сияқтан. Жылатпаймыз. Жылатпаймыз. Нұрмахан! Ендіше халықтың бейін көру үшін экранға назар аударайық. Жалпы біз осы жаңа жылдан бастап әр адамның бейін патенттеп жатырмыз. Мысалы үшін сіздің бейіңізді басқа адамдар билемейді. Ол үшін біз сіздің бейіңізді қазір көріп жазып алуымыз керек. Сіз қалай билейсіз? Қалай билейсің? Би. А, билі? Иә, той томалақта. Билейміз. Қалай билейсің? Шама деген. Әте, билеу керек. Иә, бір шамаңызды келтіріп осы жерде бір биіңізден үзінді көрсек. Музыкасы қалай билейсің? Музыка болып жатыр деп есептеңіз. Билейміз. Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын еліміз. Биді қатырасыз? Да, қатырамыз. Сіз анда сәттіңізде кімді көрсетемін ба? Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын елімізде. Болды, енді осы биді ешкім билемейді. Солай ғой. Бірлік болсын әлемде, бірлік болсын елімізде. Вот это будет мой конец. Бірлік болсын әлемде.
Қала тұрғындарының билері дәл осындай. Нұрмахан Мұханұлы, Сәдия 96, Яс Бұйрабас, Әбіл Камуи Кәбіл. Арнайы түнгі студия үшін. Ястан, кешірім сұрайын. Билеген кезде адам өзіне бағынбай кетеді деген ғой. Әсіресе тілі. Сонымен жақсы биле деген бәрі. Иә, өте биге. Енді көріп алдыңыздар ғой, мына билерді енді сіздер биле алмайсыздар. Бұл кісілер осы кісілерге ғана тиесілі би енді. Бұл видеоны бәріне тарату керек қой, бәрі көру керек қой. Иә, қазір экран алдында отырған көрермендерге айтып қояйын, таратыңыздар. 7 адамға таратыңыздар, бақыт болып кетесіздер. Саған қайтып келеді. Тамаша рахмет. Енді биіңізді қалай? Не істейсіз? Сіздің биіңізді не істейсіз? Мен де билеймін ба қазір? Сол би өзгерген жоқ, сол би музыкасы билей береміз ба? Жігіттер де ниет. Құрмет көрмеген мына Оскар биді ешкім билемейтін болсын. Біздің енді ауылда 20 теңгемен дискотека келетін кезде билер ма, Нұреке? Ба бізде? Осылай. А 20 теңгені не ағып айттың? 20 теңгеге кіріп осылай билейміз, Нұреке. А 50 теңгемен кірсек, мына екі қол кетеді. 50 теңге осылай билейміз, 20 теңге осылай билейміз, Нұреке. Жарайт. Біздің жалпы Арал қаласының шығатын кезде, Нұрке, шығатын кезде ешқандай төлемейміз апа. Апа отырады, бізде 20 теңге бірден келеді, өсіп беріп, бірақ екі қолын, екінші қолын қарап тұрады, Нұрке. Екінші қол қосылып кетсе, 50 теңге міндет түрде төлейміз. Аяқ қосылса, мың теңге. Аяқ қосылса, мың теңге. Тамаша, Нұрмахан Мұханұлы, қошеметтеріңіз. Нұрмахан, рахмет. Өте қызықты. Көңіл күйді көтеретін репортаж болды. Қошеметтеріңіз, Нұрмахан Мұханұлы. Біз түнгі студияда бір ерекше-ерекше бір мағлұматтар айтамыз. Мен бір мағлұмат авторлар жазып қойыпты. Швецияда ұйқыдан әлемдік жарыс өтеді екен. Әлемдік жарыс ұйқыдан? Иә, мен жақында Инстаграмнан көрдім. Шынымен де былай ұйықтайды екен де, бәрі сағат тыныш. Ұйқы туралы айтып отырмыз біз жерде. Ұйқтайын деп отырмыз. Жарысады екен. Мен түсінбедім оны қалай жарысады. Сен өзің жарысадың ба сондайға? Ұйқыдан жарыс болса, Нұреке. Мен қатысқанның өзінде мен үшінші орын, соңғы орын алып қалуым мүмкін, Нұреке. Неге? Өйткені мен дайындық жоқ қой менде, Нұреке. Оған қандай дайындық керек? Енді асықпай кәдімгідей күтіп бір демалыс жариялап, мысалы тұрмай бір күн, екі күн ұйықтап, мысалы, Нұреке. Жалпы ұйықтаған адамды бірден тануға болады ғой, Нұреке, мысалы көшеде. Сен құда күтті, ертесіне жарысқа бар. Құда күтіп па? Иә, азанмен шығып, ана шығарып салып, вокзалға шығарып салып, одан қайдан тағы бір қонақтар келіп, екі үш күн той болып кетеді ғой сондай. Екі үш күн ұйықтамай жүріп қатысып. А, дұрыс ұйықтайсың ғой сен. Ұйықтап жүрген адамды мысалы бірден байқауға болады ғой, Нұреке, мысалы ұйқыдан ұйқысы қанық адамдарды. Жаңағы ұйқы жарысына қатысатын адамдар көшеде танып қоясың, олар әшекеймен жүреді. Көшеде? Иә, көшеде жүрген, көзі ісіп кеткен ғой, ұйқысы қанбаған, жарысқа дайындалып жүр. Жалпы бүгін келетін қонақтарымыз да көшеде тез танып қалады олар. Тез танып қалады. Денесінен десең де. Тамаша, қошеметпен бүгінгі қонақтарымызды қарсы алайық. Бүгін бізде қонақта бодибилдингтен Орта Азия және Азияның чемпионы, мистер Олимпия сайысының үздік қатысушысы, бір сөзбен енді өзімше айтады ғой, качок жігіт. Шырбаев Даран және бодибилдингтен еліміздің екі дүркін абсолюттік чемпионы, әлемнің және Азияның вице-чемпионы, әлемдегі ең үздік Арнольд классик турнирінің 2016 жылғы жеңімпазы Ұлпан Нұрбекова. Қошеметпен қарсы алайық. Қошеметтеріңіз, нағыз бодибилдинг әлем чемпиондар бүгін бізде қолақта.
құрметті Ұлпан, Дарын, студияға қош келдіңіздер. Мына қошеметтің бәрі сіздер үшін. Қошеметтеріңізге көп-көп рахмет. Ал чемпиондар бүгін студияда. Дарын, мынау не деген? Бұлшық. Футболка. Қақтың алдында футболкың алды? Арнай сатылатын жер бар ма? Сондай футболка ғой. Әрең табам осындай футболкаларды өзім іздеп жүріп. Тамаша, тағы бір қошеметтеріңіз біз енді. Бізде Нұреке... Данияр екеуміз шамалы бір қобалысып тұрмыз, енді шамалы уайымдадық. Сіздер келеді деп естіген екен, бәрден екеуміз спорт залына қатыстық бар. Бірақ екі сағат жетпейді екен, е? Бары осы. Деп көрсін. Дым жоқ па? Сіздерге шай ішуге бола ма? Болады. Сіздер бола ма? Диета мысалы жоқ, біз спортсменіміз, бізге андай қарапайым халықтың шай ішуге болмайды, біздің шайымыз бөлек деген, сізде ондай жоқ па? Қазіргі мен жарысқа дайындалып отырғаннан кейін маған ет пен шөп жеткілікті ғой солар. Жоқ, оны шөпті сөйтіп отырайық, соны күліп десең. Шөп шалам. Түсіндік, ет, шөп. Шөп, жақсы шөп. Шөп, әдемі шөп. Табиғи шөптер, иә? Экономит етесіздер, иә? Шөп, сіздер жалпы шөпті сол арнай өзі түрлері бола ма? Қандай шөптер жейсіздер? Ыңғайсыз сұрақ әрине, бірақ дегенмен қандай шөптер? Барлық түрлерін болады. Жасыл дәні сақылады. Мен ақ шөп көрген жоқ болсам. Көктем шығады, ерте мысалы біз көшеде біреу шөп жеп жатқанын көрсек, а, бодибилдинг адам. Жарысқа дайындалып жатыр. Ең басты асығын шөбім десе жақсы, ана жаққа кетіп қалмай. Жоқ, дұрыс айтасыз, бірден бөлініп тұрады бодибилдерлар. Егер толықтай андай құр ет пен шөпке көшетін болса, бірден біліне бастайды. Сонда диета арқылы, иә? Қолын былай жазасыз жаным. Ойбай. Мен олай тек аяғымен істедім. Аяғының балтырымен, иә? Тамаша, қошеметтеріңіз, әңгімемізді бастайық. Енді Ұлпан, әңгімемізді өзіңізден бастайық. Жақында ғана жарыс болды. Ұттыңыздар, иә? Қателеспесем, шын жүректен құттықтаймыз. Жалпы енді болса бодибилдинг. Бұл енді біздің қазақтар енді көптеген ұлдарын, қыздарын біз танитын спорт түрлеріне береді. Күрес, бокс деген сияқты. Иә, ал сіздер бодибилдинг қалай таңдадыңыз? Спорт залы айна көп қой, айна үшін бардың ба? Қыздар енді айна қызығады. Айна қызығады. Көп айналар көрген ме? Иә, бірінші мен фитнес залға барғанда мен артық салмақ түсіру үшін келдім. Сосын мен фитнес залға барғанда мен маған дені пішіні ойнады. Сол үшін мен спортсменмен бірге қатысып. Яғни бұл спортқа жақында келдіңіз, иә? Иә. Қанша болды? Қанша? 3 жыл болды. 3 жылда осындай дәрежеге жеттіңіз. Қошеметтеріңіз. Жалпы, Дарын, өзің бұл бодибилдингке неше жастан келдің? Қанша жыл болды қатысып? Жалпы 16 жасымнан басталған. Темір көтеруден басталады. 1 жыл болды қатысып жүргеніңе. Ал кейінгі 4 жылдан астам профессионалды түрде заниматься жүремін. Жалпы бодибилдинг бұл қателеспесем 50-60 жылдары Америка Құрама Штаттарында дами бастады, иә? Арнольд Шварценеггер. Енді біз сол Арнольд Шварценеггер арқылы тани білеміз. Ол губернатор, иә? Әзірге губернатор Калифорнияда. Сіз қай облыстың губернаторы боламын дейсіз, әкім болашақта деген. Депутат қой ма? Кетсем. Сіз ешкім қарсы болмайтын сияқты ғой, мен әкім боламын десе. Пайдасы көп шығар, иә? Өзімізге мысалы көлік бұзылып қалса, көлігің бұзылып қалса, өзің көтеріп алып кете бересің ба? Итеріп алып кетеді салады, иә. Итеріп алып кете бересің. Мысалы үйде домофонның кілтін ұмытып кеттің, Нұреке, есікті тарс еткізіп ашып кіріп кете бересің мысалы. Сондай болады мысалы. Болмайды ғой, көршілер ренжиді оны. Ешкім қарамай тұрған кезде, Нұреке, ренжігеннің өзін ештеңе істей алмайды ғой, Нұреке, өзі кіріп баратсаң үйге. Ешкім ренжи алмайды ғой. Ренжитіндер бар. Ренжитіндер бар. Кішкентай болса да ренжитіндер бар. Жоқ, бір кемшілігі бодибилдинг мысалға мына жақта маса шағып алса, иә, қолыңыз жете алмайды. Жетпейді. Үйкелендіреді. Абайлаңдар. Сіздер жүрсіңдер ғой, иә?
Астына да абайлаңыздар. Жаздың күні, Нұреке? Енді қазір бізде тамаша отырма ойын бар, Нұреке. Осының алдыңызда жазылып тұр. Енді жалпы әр спорт, мысалы, дәл осы спортпен айналысып жүргеніңіз, арасына уақыт салып қойса, мысалы, күн салып қойсаңыздар, жалпы дене кішірейіп қала ма, мысалы? Көп дайындалмай қалсаңыз, мысалы, бір арасына күн салып қойсаңыз деген сияқты. Жарты сағат отырсың, қазір денең кішкентай болып қалған жоқ. 2 мм-ге болады. Сол біздің бағдарламамыз, сен денеңе зиян болмасын. Осыны көтеріп отырсаң болады ғой. Неше рет көтере аласың? Неше рет? Иә. Бір 20 рет болар. Менсінбе тұм мынаны ма? 20 рет. Иә, мынаны. Енді қызыл емес енді бұл өкінішке орай. Ол қанша килограмм? 20 болар. Ал, көре сіз. Көрейік, иә? Иә, көрейік. Мен дайындалмаймын, неше рет. Сіздер қошеметтеріңіз. Аяқ қалай тұру керек? Ұлпан, сіздің кезеңіз әрине бәсін. Сіз көтер алсын? Жоқ, мен. Осындай қызылы болғанда көтерер едім деп тұрмын. Қара? Е, цветінше емес. Цветінше емес. Розовый болғанда көтер. Мен ауыз көтермеймін. Жаттығу залында қыздар кейбір нелерде жаттығуларды жасап атады. Сіздер сөйлей беріңіздер, мен шамалып. Қазір бізде отырма ойын бар, Нұреке. Дәл осы... Сонымен қазір біз сізге сұрақ қоямыз. Дәл сол сұрақ арқылы сіз жауап беріңіз керек. Мысалы, фото десе көтерес, бала десе түсіресі деген сияқты ғой. Сонымен дайынсыз ба? Иә. Мынандай денің болса, любой әзілің өтеді ғой, ә? Мен ойланым, бір 2-3 жылдарымен бірге спортзалға бар. Дайындал, Москва қайтан барайын ба? Привет, Москва! Қандай қалады ол? Қандай қалады ол? Қандай қалады ол? Сізді 2010... Нагиев айдатсақ, ичуан! Ол да қатсады ол, мала. Сонымен бірінші сұрақ дайынсыз ғой. Ендеше кеттік, еліміздің экономикасы. Не істеу керек? Не істеу керек? Көтеру керек. Көтеру керек. Азық түліктің бағасын. Сұру керек. Құрасын? Демографияны? Көтереміз. Көтерсің үшін. Жол ақсын? Жол ақсын сұру керек. Отандық өнімді? Көтеру керек. Отандық өнім бұлай көтеру болады ма? Коммуналды төлемдерді? Соны келесі? Осындай 75 сұрақ бар. 75 сұрақ бар. Асықпаңыз. Асықпай қоям. Енді жалақыны? Я, көтереміз қолында. Тұрсық қой. Ал енді футболшылардың жалақсын? Олар кішкен түсірек. Сонымен асықпай, қазақтың киносын. Көтері көріп сүйіп. Ұлпанды көтер аласың ба? Иә. Иә, де жауап беріңіз. Сонысымен сұрақтар аяқталды. Ол жазылғаны 10 сұрақ екен. Сізге көп-көп рахмет. Қошеметтеріңіз. Дарынды көп қинауға болмайды, Нұреке. Шынымен қонақтарды қинауға болмайды, өзіміз қинала берейік. Жалпы енді бодибилдингке жақсы жарнама жасап жатырмыз. Бодибилдингте енді қазақша атауы бар ма оның? Аударған жоқсыздар ма? Енді қалжыңдасып әзілдесіп болған. Мысалы? Мысалы қандай болды? Бұкапа. Тер деп айтуға болады, мысалы, қарапайым, тер. Ұлпан не айтты? Мені шынымен көтерілі алысын ба деген сияқты? Сен жаңа көтерімдерінен яқы көтерімдерінен бе? Сондай мүмізді?
бодибилдинг дене пішінін өзгерту. Кішкентай бала әкесіне түсіндіру керек қой. Қайда барасың? Бодибилдингке барасың? Қайда? Деп ары қарай бір сөз керек те мына жерде. Қазақша нұсқасын айту керек. Мысалы, футболға баратырмын деп оңай айтып кете салады ғой, мысалы, каратэге баратып жатырмын деген сияқты. Бодибилдинг, бодибилдинг. Дұрыстап айтсай? Бодибилдинг. Мен қатыспағанда білмеймін оны. Бодибилдинг. Бұл сөз жалпы қате айтпау үшін тез айту керек мына жерге. Бодибилдинг. Біз сондықтан да бодибилдинг. Дене шынықтырушы дегенсе де болады. Дене шынықтырушы. Yeah. Дене шынықтырушы. Дене шынықтырушы. Балам қайда бара жатсың? Дене шынықтыруға бара жатырмын. Иә, иә. Болды, әкесі потеря. Жалпы, Нұреке, енді дәл осы сәтті пайдаланып, жаңа қазақша нұсқасы деп айттым ғой. Енді дәл қазір, дәл осы спорт түріне жарнама жасасақ, мысалы. Қалай? Мысалы, бір-біртіндеп жарнама жасайсыз, мен бастайым, сіз жалғастырасыз, Ұлпан жалғастырады, ары қарай дарын. Ешкім тоқтап қалмау керек. Ал сөздің басын бодибилдинг бұл деп басталу керек, сөздің басы. Сонымен мен бастаймын. Кеттік. Бодибилдинг ол уақытты босқа өткізбеу. Бодибилдинг бұл вечерде отырасың ғой балдар қыздармен. Сол кезде қыздар саған көп көңіл аударады. Білмеймін неге. Тамаша. Ары қарай Ұлпан. Ұлпан қамсыз. Бодибилдинг бұл өзімізді әдемі үшін. Әдемі сезіну үшін. Әдемі спорт түрі. Дарын. Дарын. Бодибилдинг бұл өзіңді мықты, белсенді сезіну үшін. Сонымен рахмет, тамаша жарнама болды деп ойлаймын. Қошеметте. Айдарымыз бізде. Келесі айдарымыз бізде қонақтарға сұрақ, ол еркін микрофон деп айтамын. Тамаша еркін микрофон айдары. Осы денемді сіздікінде екі апта ішінде жасай аламын ба? Екі аптадан кейін той еді ғой. Үйленейін деп жатсың ба? Той еді. Сен ойлансай әлі. Сен асығыс, тойға да асығыс сияқты. Саған да асығыс сияқты. Кешірім ғой енді. Бақытты бол, екі аптадан кейін той дейді. Екі аптадан кейін той болатын болса енді тек өкінішке орай деп айта аламын. Үлгермейсің ау. Келесі сұрақ. Кеш жарық, менің сұрағым Ұлпанға. Ұлпан, сіз спортзалға барғанда қанша уақытыңызды айнаға, ал қанша уақытыңызды шынығуға бөлесіз? В общем, перед зеркалом я не стою. Если я прихожу в зал, я просто тренируюсь. Мне не для зеркала я тренируюсь. Но когда куда-нибудь ухожу на мероприятие, то я ганал. Везде. Тогда да, можно. Тамаша, жауаптарыңызға көп-көп рахмет, қошеметтеріңіз. Бүгін бізде студиямызда нағыз чемпиондар. Құрметті Ұлпан, Дарын, енді рұқсат болса сіздерді ортаға шақырамыз. Бізде кішігірім ойын бар. Құрметті көрермендер, қазір бізде Ұлпан және Дарын, Нұрлан Мырзамен тамаша керемет ойын болады. Бұл ойынның аты Экспо деп аталады. Дәл осы қораптарды астан біреуден алып отырып, жоғарыға қою керек. Кім құлатып алады, сол жалпы жеңілімпаз. Сонымен кімнен бастаймыз? Ең бірінші Дарын Мырза дауысын. Сонымен қошеметтеріңіз. Иә. Дарын Мырза осы ойынды бастайды. 3 2 1 кет. Ұлпан. Болды, Дарын Мырза келді. Thank you.
барған сайын қиын болып бара жатыр. Кезек. Опасность. Ұлпан ханымда. Сонымен сіз қай яшықты таңдайсыз? Сонымен? Енді сізде таңдау жоқ сияқты менің ойымша. Асты жағы ма? Айтар үстінен алуға болмайды, иә? Үстінен алуға болмайды. Давай, вытаскивай. Вы проигрывай. Анау, бір японский киноларға ұқсап кетті ғой. Сонымен түнгі сағат 4. Короче. Япония, Токио 1953 жыл. Бөлме қараңғы, сағат түнгі 3. Ну, давай. Твоя очередь. Қайсы, примерно. Екі қолмен қолданылса бола ма? Бұл ойынды тіпті басқа жандар да қарап тұр. Сонымен? Мама! Қазір түсе жоғарды. Ойын аяқталды ма? Опан? Почему мне? Опан, играть будете? Опан, тездетеміз. Олай, че сынама айтсын. Жалпы бұл ойынның шарты дәл сондай, экспо бұны құлатып алмау керек, жалпы ойынның жүру барысында ойлану керек еді. Шынымен де астынан алмау, ортасынан емес, тіпті қапталынан алып бастау керек еді. Сол кезде ойын жақсы шығатын еді. Сіздерге ойын үшін көп-көп рахмет. Қошеметтеріңіз. Я, тамаша ойын болды. Қошеметтеріңіз. Шербаев Дайран, Ұлпан Нұрбекова. Нағыз бодибилдинг әлемінің чемпиондары, сіздерге көп-көп рахмет. Жақсы сұхбат болды. Алда келе жатқан барлық жарыста да сәттілік тілейміз. Енді бала ойынның ережесі бойынша Ұлпан жеңілді. Дефиле көрсету керек. Отырған адам дефиле көрсету керек. Дефиле? Дефиле. Өзім ұтылатын едім ғой. Дефиле. Енді бұл енді жалпы Ұлпан келіп отыр, оның қасына дарын еріп келгендіктен кейін дәл екеуі бірге көмектесу керек. Кестіңіздер, сіздер де студияда күтеміз. Сіздермен бірге болған Дарын және Ұлпан, қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер.